Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, қайырлы таң, қайырлы күн, қадірменді көрермен. Қазспорт арнасының тікелей эфирінде волейбол. Бұл Түркістан олимпик центр деп аталатын спорт кешені және волейболдан 32-ші әйелдер чемпионаты плей-офф кезеңіне біз сіздермен жеттік. Және қазір плей-офф кезеңіндегі алғашқы кездесуді сіздермен тамашалаймыз. Жетсу Ертіске қарсы ойын өткізеді. Міне, матч басталуға дайын. Анна Тарасова бірінші болып допты ойынға қосады. Аннаның асырған добы Миша Нинова қайтарды. Және бірінші аймақтан шабуыл. Мұнда Ертіс командасы ойыншыларында екінші мүмкіндік. Миша Нинова өте биік шығарды. Анна Тарасова, Карина Денисова қорғаныста. Ертістің ойыншылары сауатты ойнаған. Миша Нинова мұнда тәуекелге бармады. Пайп Симай Агдак тарапынан Жәмиля Дәулетхан либера үлгерді. Ал мұнда Сыригина кедергі келтірді. Жетісу ойыншысы Анна Тарасоваға. Осылайша алғашқы ұпай бұл кездесуде Ертіс командасының еншісінде. Юлия Байдак допты ойынға қосады. 25 жаста Юлия Байдак Ертіс командасының байланыстырушысы. Өте төмен траекториямен жіберді және қапталға қарай. Карина Денисова бұл жерде екінші аймақта шабуылға шықты. Карина Денисова және сауатты түйіндеді. Бірде бір Каринаның. Бұл жолы аут. Юлияның асырған добы 9-12. Светлана Раскулова. Не болды қазір допты ойынға қосып жатқан волейболшылардың көбісі қателесіп жатыр. Возвращение на площадку. Инина. Ну и будет подавать. Ходус пропустил, да, за болезни практически весь четвертый тур. Ну, там, напомню, Миртыш не решал никакие задачи. Было понятно после третьего тура, что они на шестой строчке закончат регулярный чемпионат. Аут. 23-24. Эх, опыт Алматы ничему не учит. Жбаев, да, еще. Ирина готова появиться на площадке. Алия Садыкова. Прием. Алдошина. Нет, не закрывает партию. Что за игра в обороне у Иртыша? Все ни по чем. Все снимает. Ну вот сейчас, да, ничего не поделаешь. 25-23. ЖТСУ закрывает первую партию в свою пользу. Нервная, да, такая концовка получилась именно для вот этих вот девушек, которых мы видим на экранах. Ну и браво, Иртыш, нужно навязывать. И свою игру в том числе, тем более у Павлодара это очень хорошо получается. Поэтому с нетерпением ожидаем, что и следующие партии пройдут в таком же игровом напряжении.
шайбу забирал Куаныш. Ну и еще стоит отметить, что в первом туре с Берелем они разделили пальму первенства. Эйс! Именно так стартует партия. Анна Тарасованың асырған добы. Ерц ойыншылары Мишанинова. Сырегина жетті. Арғырай Карина Денисова. Торысындегі допқа талас. Жетсуға бұйырды Тарасова. Карина Денисова мүлт көтпеді. 11-де 9. Жетсу командасы алдымен қуып жетті. Үш пай басындықты қазір сет пойнтқа бірінші болып қол жеткізді. Валерия Чумак. Эйс, осылайша екінші партия аяқталды. 2-0. Қадырмен көрілмен 25-23 бірінші кезеңді Жетсу жеңіске жетті. 25-22 екінші кезеңді де Грышичтің командасы мықты болды. Тарасова. На подаче не возникает проблем с приемом. Не удается. Очень долгое решение. Никак арбитр не поднимал руку, не указывал на одну из сторон. Ну вот было касание. Иртыш 1-0. Ну там и линейный, кстати, тоже немножко подзатянул так, с решением. Каких-либо проблем Садыкова здесь снимает. Ну вот продолжает биться Иртыш. Тяжело пришлось в обороне, но мяч удержали. Алдошина. Тарасова. Пайп. Жақсы. Алдошина. 14-14. Алдошина. Жәмилә Дәулетхан қайтарды. Жескова. Және партия аяқталды. Төртінші кезеңді көреміз. Сіздермен 1-2. Бұл партия Ертіс командасының пайдасына аяқталды. Есеп 23-25, 22-25 және 25-20 міне. Үшінші кезең Ертістің пайдасына.
Ну, здесь Алия Садыкова без проблем ее снимает. Денисова подключается. Там такое ощущение, даже в блок не попало, что в сетку мяч пошел на неудобной высоте. И Карина ничего не смогла поделать здесь. Эйс. 16-10. Апталдағы төрешіде қорқақтап барып, қазір доптың алаңға түскен тіркеді. Ходус қайтыла олады. Аутқа кеткен екен. 17-23. Не матч пойнт. Карина Денисова. Төртінші аймақтан сәтті түйіндеді. Якимова шығарған. Бірінші аймақтан Жесткова блок. Және матч аяқталды. 3-1. Джитсу командасы Қазақстан чемпионатының жартылай финалына шықты. Ал Ертіс командасы екінші төрттіктің қатарында болады. Екінші төрттікте де жартылай финал өте. 25-23, 25-22, 25 және 25-17 қорытынды есеп үште.